армысыздар, тікелей эфирде ақпарат студияда мен Альбина Әшім және сурд аудармашы Шырын Жанғабыл. Мәжілісте алдағы 3 жылдың республикалық бюджеті нақтыланды. Заң жобасы 2025 жылға дейінгі макроэкономикалық көрсеткіштер болжамына сай әзірленген. Сонымен биыл қазына 1 триллион 100 миллиард теңгеге ұлғайып, 12 триллион 600 миллиардқа жетеді. Ал шығыс 200 миллиард теңгеге артып, 15,3 триллион теңге болды. Айта кету керек, ұлттық қордың кепілді трансфертіне де 850 миллиард теңге қосылды. Сөйтіп 2 триллион теңгеге жуықтады. Қаражат президенттің тапсырмаларын орындау Нұр Отан партиясының сайлау алды бағдарламасын іске асыру және індетпен күреске бағытталып отыр. Осылайша 723 миллиард теңге экономиканың нақты секторын қолдауға бөлінді. Мемлекеттік шығыстар 80 миллиард теңгеге қысқартылып, 3,3 триллион теңген құрайды. Бұл президенттің бақсамаларына арналған резервті қайта бөлімен байланысты. Қосымша шығыстардың айтарлықтай үлесі нысаналы трансферттермен өңірлерге берілетін атап өту қажет. Олардың жалпы сомасы 539 миллиард теңге болса, оның ішінде дамуға арналған трансферттер 335 миллиард теңге. Өзге ақпарат, Қостанай облысының Арқалық қаласында жас өспірім қарудан оқ атып екі адамды жаралады. 17 және 25 жастағы зардап шеккен екі бойжеткенге алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Көп ұзамай күдікті де табылды. 15 жастағы жас өспірім әкесінің пневматикалық мылтығын алып жасырынып отырып оқ атқан. Осы оқиға бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Ата-анасының үстінен де әкімшілік іс қозғалды. Алматы облысы Ақсу ауданы полиция бөлімі басшысының қызметкерлерімен дөрекі сөйлесіп, балағаттағаны жазылған видео әлеуметтік желілерде тарап кетті. Сондай-ақ ауданның бас полиция түнде мас күйінде қарамағындағы тәртіп сақшыларымен көше кезіп, тұрғындарды қорқытқан. Қазір облыстық полиция департаменті ішкі қызметтік тексеруді бастады. Ал кадрларды желіге басшысының бейәдеп қылықтарына шыдамаған қызметкерлердің бірі салған сыңайлы. Себебі барлық видео полицейлер кеудесіне тағатын арнайы құрылғыға түсірілген. Аталған дерек бойынша қызметтік тергеу тағайындалды. Тексеру барысында полиция департаментінің басшылығы лауазымды тұлғаның іс-әрекеттеріне принципиалдық баға беретін болады. Қызметтік тергеу нәтижелері туралы қосымша хабарланады. Ал Алматы прокурорлары мониторингтік топтардың жұмысынан заң бұзушылық анықтады. Мәселен, тексерушілердің бірі күндізгі уақытта бос кафелерге кіріп, келушілердің жоқтығына қарамастан кәсіпкерлерге айыппұл салмақ болған. Қазір құзыретін асыра пайдаланған қызметкер жауапкершілікке тартылды. Жалғыз тексеріс жүргізу заңсыз, сондықтан мұндай әрекетті байқағандар құзырлы органдарға шағымдана алады. Әрі нысан ішіне кіргізбеуге құқылы. Сондай-ақ прокуратураның кол орталығына хабарласуы керек. Ал топ құрамында кемінде әкімдік өкілі, полиция мен атамекен кәсіпкерлерді қолдау палатасының мамандары болуы тиіс. Енді елдегі эпидахуалға келсек, коронавирус пен пневмониядан бір тәулікте 39 адам қайтыс болды. Көз жұмғандар әсіресе Алматы қаласы мен Елордада көп. Ал қазір 45 мыңға жуық адам емделіп жатыр. Олардың 800-дей ауыр халде. 9 өңір әлі қызыл аймақта, олар Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалалары мен Ақмола, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қызылорда, Павлодар және Жамбыл облыстары. Ал Алматы, Шығыс Қазақстан, Ақтөбе және Атырау облыстары сары аймақта. Әзірге тек Түркістан, Солтүстік Қазақстан, Маңғыстау және Қостанай облыстарында жағдай қалыпты. Бірақ кеше ел бойынша тағы 2298 адамның вирус жұқтырғаны анықталды. Вирустық инфекция белгілері бар, пневмонияға 29 адам шалдығып, 5 науқас қайтыс болған. Түркістан облысы екпе салдырту бойынша елімізде көш бастап тұр. Бүгінге дейін өңірде 140 мыңнан аса адам вакцина қабылдаған. Облыс бас дәрігерінің айтуынша өткен тәулікте 22 адамнан індет анықталып, оның 11-і ауруханаға жатқызылған. Жыл басынан бері ковидтен 8 адам қайтыс болса, қазір инфекциялық бөлімшелерде 569 науқас ем қабылдап жатыр. Басым бөлігі пневмонияға шалдыққандар. Бізде негізі 970 мың адамға вакцина салу керекпіз. Қазір 140 мың адамға салдық. Екінші компонент бойынша 33867 республикада бірінші орында тұрмыз. Облыста адамдар өздері барып, өздері сұрап жатыр. Бізге салыңыздар. Басқа облысқа қарағанда біздің облысты жақсы бірінші орында десек те айтсақ болады. Ал Маңғыстауда эпидемиологиялық ахуал тұрақсыз. Соңғы бір аптада күніне 10 адамға дейін ауырса, бүгін 42 адамнан індет анықталды. Дегенмен облыс сары аймақтан жасылға өтті. Бірақ жасыл аймаққа арналған қаулы шығаруға әлі ерте, дейді облыстың бас санитарлық дәрігері.
Елордада да эпидемиологиялық жағдай тұрақсыз. Бұл туралы қаланың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Сархат Бейсенова мәлімдеді. Айта кету керек, қала екі айдан бері қызыл аймақта, дегенмен өткен аптамен салыстырғанда вирус жұқтырғандар саны 8,5% азайған. Қазір шаһарда халықты жаппай вакциналау жұмыстары ширап келеді. Қалада 100 егу пункті жұмыс істейді. Сонымен қатар жылжымалы кешендер тартылған. Бүгінгі таңда бас қалада 2000-нан астам адам отандық Қазвак вакцинасын салдырған. Қосымша 6000 доза бар. Осы айда 57000 Хаятвакс вакцинасы жеткізілмекші. Спутник V вакцинасының 350000-нан астам дозасы бар. Айта кетерлігі, бүгінгі таңда Елорда бойынша 118000-нан астам адам екпе алды. Алматылықтар COVID-19-ға арналған сақтандыру полистерін жаппай сатып ала бастады. Былтырдан бері бір компанияның өзінен 1000-нан аса адам денсаулығын сақтандыру жөнінде келісім шарт жасасыпты. Мамандар мұны індеттің өршуімен байланыстырып отыр. Кемі 6 айға сақтандырудың құны да қымбат емес. Ең төменгі бағасы 4900 теңгеден басталады. Ең қымбаты 24500 тұрады. Ауырып қалса, ауруханада жатып емделген кезде ең төменгі баға 100000 көмек алады. Ал Үндістанда коронавирус жұқтырғандар 20 миллионнан асса да жалпы ұлттық карантин жарияланбады. Премьер-министр Нарендра Моди үкіметі локдаун экономиканы күйретеді деген қауіппен одан қайта-қайта бас тартып жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда Үндістанда ковидтен 220000-нан астам адам қайтыс болды. Бірақ ресми статистикаға көпшілік сенбейді. Себебі крематорийлер вирус құрбандарының мәйіттерін өртеп үлгере алмай жатыр. Айта кетсек, сәуірдің 30-ында бұл мемлекетте COVID-19 диагнозы 402000 адамға қойылды. Ал өткен тәулікте 380000-нан астам адам жұқтырып, 3780-і қайтыс болған. Пандемияның зардабын азайту үшін көптеген штат толық карантиннен бастап, коменданттық сағатқа дейін түрлі шектеу шараларын енгізіп жатыр. Ел жаңалықтарына ораламыз. Ақтауға іргелес орналасқан Мұңайлы ауданының тұрғындары 3 жылдан бері алпауыт компаниядан шыққан түтінге тұншығып отыр. Тұрғындардың айтуынша, жақын маңда тұратын халық зардап шегіп жатыр. Ал экология департаменті аталған аумақтағы ауаның құрамын тексеруге енді кірісті. Кешке қарай жел болмай қалған жағдайда ауада газдың шығып тұрады. Қай жерде болмасын. Осы Мұңайлы ауданында. Ондай кезде не толқы адам малды дей алмай қалады. Малдарда жөтеліп қалады, соның ұжағында тұрған малдар болса. Газ, транс, газаймақ мекемесіне жоспардан тыс тексеріс ашылды. Ластаушы заттардың шығымдыларын тоқтататын барымыз. Қандай ластаушы заттар таралғанын біздің лабораториямыз бар, содан сынаманың қорытындылары бойынша ондай ақпарат беріледі. Таразда жол ақысы қымбаттады. Қоғамдық көлікте жүру құны 20 теңгеге өсіп, енді 85 теңге болды. Бағаның көтерілуіне жанар жағармай мен қосалқы бөлшектер құнының шарықтап кетуі себеп болған. Қазір жергілікті нарықта жанармай 40, ал қосалқы бөлшектер бағасы 50%-ке дейін өскен. Қалада пандемияға байланысты күнделікті 32 бағытта 250-ге тарта автобус қатынайды. Тасымалдаушы компаниялар қызмет өзін-өзі ақтамайтынын айтып шағым білдірген. Қалалық әкімдік бағаның 2017 жылдан бері өсіп деген алға тартады. Айтуларынша, тарифті көтеру туралы шешім жан-жақты зерделенген. Тасымалдаушы компанияларының жаңағы автобустарын жаңарту. Бұл бағытта біз былтырғы жылдан бері қарай бірнеше компаниялармен кездесіп келіссөздер жүргіздік. Автобустар бар, сол 8,5-10,5 метрлік ұзындығы. Сонан кейін мынау жаңағы біз инвалидтерге қолайлы жаңағы полдар төмен деп аталады. Сондай автобустарды сатып алу басты мақсатымыз. Ал Алматыда 50 Қытай азаматы алаяқтарға алданып қалғанын айтып шағымданды. Қандастарымыздың алды 2 жыл бұрын Қазақстанға туыстарын көруге келген. Аяғасынан екі ел арасындағы жолаушы тасымалына тыйым салынып, кері қайта алмай қалған. Шекарадан өте алмай жүргенде Үрімжіге дейін жеткіземіз деген компания табылған. Әрқайсысы 650000-нан 30 миллионға жуық теңге жинап берген. Алайда содан бері 1,5 ай өтсе де уәде бергендер айтқанын орындамаған. 21 жылы 2-ші айдың 24-ті күні осындай бір сөз шықты. Бұл Қазақстанда қайталмай қалған Қытай азаматтарын ұшырамыз. 650000-нан нақ ақша берсеңдер.
Алаяқтарға алданып, сан соғып қалдым дегендердің бірі Толқын Зүпән. Әйелі баласы және өзі үшін жол ақысына деп 2 миллион теңгесін туристік компания өкіліне санап берген. Алайда ұшақ шуы тиіс уәделі уақыт бірнеше рет кері жылжи бергенде ғана алданғанын білген. Үш рет болды, үш рет ұша алмады. Соны үшінші рет біз біліп отырмыз, бұның өтірік екен. Содан қазіргі шейін алданып жүрміз. Шағымданушылардың көбі былтырдан бері пәтер жалдап тұрып жатқандарын айтады. Ауырып қалса шетел азаматы болған соң жергілікті аурухана қабылдамайды. Күн көрісіміз күннен күнге қиындап барады дейді. Түгел шетел азаматтар жұмыста істей алмайтын жерге. Оның сыртында кәрі кісі, ауру сырқау кісілер көп екен. Олардың бәрі отыр осы жерде. Кейбіреулері үй майлап жатыр. Енді осыны төлейтін ақшасы жоқ қой. Енді осыны күтіп отыр осы ақшасын. Полиция департаментінің хабарлауынша осы дерек бойынша 51 адам зардап шеккен. Қазір күдікті ұсталып, қылмыстық іс қозғалды. Бұл дерек Әуес аудандық полиция басқармасында Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабы 3-ші бөліміне сәйкес қылмыстық негізінде тіркелді. Осы қылмыстар жасат деген күдікпен 1981 жылы туылған М есімді азаматша ұсталды. Қазіргі уақытта жедел тергеу іс-шаралары жүргізілуде. Оның нәтижелері бойынша процессуалдық шешім қабылданады. Қандастардың талабы біреу, осы мәселеге құзырлы орган өкілдері араша түсіп, ақшамызды қайтарып берсе деген тілегі бар. Әйтпесе тұрмыс қысып, барар жер басар тауымыз қалмады деп отыр. Қуан Нұрақын, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан. Жалғастырамыз. Елімізде кәсіпкерлікті қолдауға бөлінетін қаржы көлемі жыл сайын артып келеді. Мысалы, Қостанай облысында 2019 жылы бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша 6% үстемақымен 18,6 миллиард теңге берілген. Бұл қаржы 400-ге жуық жобаны жүзеге асыруға жұмсалыпты. Ал 2020 жылы оның көлемі 25 миллиард теңгеден асқан. Биыл алғашқы 90-ның өзінде 400-ден астам кәсіпкерге 18 миллиард теңгенің сыртында қаржы бөлінді. Осындай мемлекет қолдауымен жұмысын жандандырып отырған бірі Қостанайдағы металл өңдеу кәсіпорны. Мұнда бір жыл ішінде 600 мың метрден астам профлист, 150 мың шаршы метрден астам металл төбе жапқыш әзірленген 45 адам тұрақты еңбек етеді. Работаем с программой Даму. Біз даму қорымен көптен жұмыс істейміз. Осы қор арқылы берілетін несиенің тиімділігі үстеме ақысының аздығы. Мысалы, біз банктен 14%-мен несие алсақ, оның 8%-ын мемлекет субсидиялайды. Сонда біздің төлейтін үстеме ақымыз тек 6% ғана. Ұлы Отан соғысы мен тыл ардагерлеріне құрмет көрсетілді. Шара Алматыдағы мемлекеттік орталық музейде карантин талаптарына сай өтті. Музейдің тұрақты демеушілері ұсынған сыйлықтар, азық-түлік себеттері мен дәрі-дәрмектер табысталды. Жас өнерпаздар қарияларға арнап өнер көрсетсе, музей қызметкерлері ізгі тілектерін жеткізді. Ал жиын соңында ардагерлерге музей залдары мен ерекше экспонаттар таныстырылды. Бұдан бөлек сырқаттанып үйінен шыға алмай қалған қарттарға да түрлі сыйлықтар таратылды. Осындай нәрсе подаркаларды жақсы береді, өзімізге үйге де сұрап тұрады, не керек деп. Орталық музейге өте рахмет жастарына, жастары бақытты болсын, біз сияқты өте ауыр күндерді көрмесін. Әзірге осы алда орайы болжамы, ал қорытынды ақпарат әдеттегі 20:00-де аман сау болыңыздар. Армысыздар, 6 мамыр бейсенбіге арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Солтүстіктің басым бөлігінде күн ашық. Петропавлда ауа температурасы күндіз 0-ден 16, түнде 11 градус жоғары. Көкшетау мен Қостанайда күндіз 18, түнде 9-12 градус жылы. Павлодарда жауын-шашынсыз көшпелі бұлт шығады. Күндіз 28, түнде 12 градус жылы. Орталыққа ойысақ, күн құбылмалы. Қарағандыда көшпелі бұлт шығады. Ауа температурасы күндіз 0-ден 24, түнде 10 градус жоғары. Жезқазғанда күн ашық, термометр бағаны күндіз плюс 26, түнде плюс 11 градусты көрсетеді. Еліміздің шығысында күн бұлтты, Семейде күндіз 29, түнде 11 градус жылы. Өскеменде де күндіз плюс 29, түнде плюс 9. Батыстың бірқатар аймақтарында күн ашық, Оралда, мәселен, сынап бағанасы күндіз 19, түнде 5 градус жылыны көрсетеді. Атырауда күндіз 20, түнде 11 градус жылы. Ақтөбеде көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз 0-ден 16, түнде 5 градус жоғары. Ақтауда жауын-шашынсыз көшпелі бұлт шығады, күндіз 20, түнде 14 градус жылы. Оңтүстік өңірлерде күн жауын-шашынды,
Талдықорғанда бірақ күн ашық, термометр бағаны күндіз плюс 31, түнде плюс 13 градусты көрсетеді. Қызылордада жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз 0-ден 29, түнде 20 градус жоғары. Түркістанда жауын жауы мүмкін, күндіз 28, түнде 18 градус шылы. Таразда да жауын жауыма күндіз плюс 24, түнде плюс 14. Республикалық маңызы бар қалаларға келетін болсақ, Шымкентте синоптиктердің болжамы бойынша күн күркіреп жауын жауат, сынап бағанасы күндіз плюс 25, түнде плюс 17 градусты көрсетеді. Алматыда керісінше күн ашық, күндіз 27, түнде 17 градус жылы. Нұрсултанда көшпелі бұлт шығады, күндіз 26, түнде 8 градус жылы. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.